Арманыңды ақтармын ба, жүрегіңді тербесем? Айға сіңілі қарындассың, қасиетті жерге сен. Мен өзімді теңдесі жоқ құдірет деп түсінем. Сендік қуат мың есе артық жердің тарту күшінен. Сұлу әлем, әлем сұлу сен жаратқан адаммен. Көк жолының қарсылығын қағып тастап барам мен. Сендік қуат болар бәлкім, басын иді көк маған. Әр кез сенен туғанымды есіме алсам, тоқтамын. Ал ұмытсам, ұмыт болып қаларымды білем. Ұмыт қалмау үшін менің шарқ ұрады жүрегім. Шат жүріп ақ қас қаққанша боламын мен шерменде. Жетім емес, кей ананың жетімдігін көргенде көз алдыма жас дөңгелеп, булығам да азадан. Маған тіпті сөз келмейтін ұяттардан қызарам. О аналар, бұл дүниеде онсыз дағы кеткен жоқ па көп есең? О аналар, кей пасықты жаратасың неге сен? Тас бауырлар дүниеге келсін де кетсін дейсің бе? Жоқ әлде басқалар ондайлардан жеркенсін дейсің бе? Қай кеудені жылытады лапылдаған отпенен өз кеудесін жылытуға құдіреті жетпеген? Анаң саған керек болса, балаға да сен керек. Кезекпенен ауысатын ғұмыр ғой бұл дөңгелек. Ана керек, о адамдар, ана керек адамға. Анасыздар аң сияқты күн кешіп жүр ғаламда. Пікірімді ұнатпаған таптық дей бер дананы. Даналықтың қажеті жоқ сыйлау үшін ананы.